аларымыздар, оқырман көрермен қауымдар, бүгін 42-тің 6-сы күз айында бірінші айын бастап кеттік. 2018 жылы бұл деректеріміз кейін мүмкін керек болар. Кейінген ата жолына келгендерге мүмкін әлі біздің ұрпақтарымызға да өзі қандай заман болады, ол белгісіз нәрсе. Қазіргі таңдағы жалпы қазақтың бүгінгі рухани жағдайы үлкен бір тоқырауда тұр. Яғни айтқанда, я алға жылжуда жоқ, я артқа қарай кетуде жоқ. Бұл үлкен тоқыраудың өзінің себебі бар. Себебі қазір мына ата жолында кезінде нұр түстіп, Алла тағаладан осындай көп адамдарға осындай бір ішкі қозғау салды. Қазақ өзінің ұлтының, өзінің дәстүрінің, өзінің бұрынғы ата-бабаларының меңгерткен әдет-ғұрыптарына деген бір қызығушылық болды. Сонан кейін мынау маған ең бас себеп ағымымыздың түскен мұғжиза, яғни жүректің құлағын ашу. Бұл жүректің құлағын ашу дегенді қазір біз көбіміз әлі оның терең ғылымын әлі бойлаған жоқпыз. Себебі бұл әлі тарихта жалпы Мұхаммед пайғамбарымыздың ғана сол жүрегін құлағы ашық болған сахабалардың алсын әулиенбилердің жеке жеке осындай жүректің құлағын ашу, жер анамен жалғану ол болған. Өйткені Мұхаммед пайғамбарымыз осы жүректі жер анамен жалғану аяқтың масин, яғни аяқтың тазалығына қазақта оны әйелдермен байланысты айтқан. Әйелдің табанының астында деп, яғни әйел дегеннің өзі киелі ұғым. Бұл енді біз сөз ұғымдарының өзін қазір орнына пайдаланбағаннан кейін көп нәрсені біз жоғалтып алғанбыз. Қазіргі жағдайда әйел деген ұғым бұл өзінің жынысына сай, өзінің мынау берілген бір белгілі бір ақылдың талабына сай, бір қасиетіне сай, сондай өмірге, тіршілікке бейімделген мынау ұрғашы жынысты адам. Сондықтан мынау еркектік тек еркек ер азамат деп қана атау, себебі еркек жалпы мынау әйел жанымен байланысты, еркек мынау жын қуатымен байланысты болғаннан кейін еркектерді, яғни бір тектілік көп жағдайда еркектердің тектілігі қасиеті оның бәрі сол елуден кейін ер жасына жеткенмен ақсақал жасқанан сонымен қарап көріне бастады. Әйел заты ол сол қыз күнінен бастап ол өзінің періштелік тақуалы осы тазалығын сақтау керек. Ал қазіргі біздің осы енді бұл аналық қасиетті меңгеру керек, яғни хауа анамыз ең бастауы аналық, ол ең қуаттардың негізі ақ бастауы. Ол аналық қуат осы даналықпенен әйелдің болды екі жарты бір өтін болып ұрпақ өсіріп, күйеуіне сондай адал болып қызмет жасап, сол кемпір болып сарғарым бәйбіше адалменен аналық қуат деген. А қазір қарасаң біз жас қызды ана дейміз, анадан да ана дейміз, яғни бұл қуаттың ерекшелігін айтамыз. Жалпы қазіргі біздің шашын жайып, шалбар киіп, неше түрлі бір сипатқан, жәндік сипатқа келіп жүрген бұлардың бар, ол әйелдерге жатпайды. Сонда енді мейлі күйеуі болсын, басқасы болсын, басқа жағдайы болсын, ол кәдімгі осындай өзінің әйелдік мына жыныстық сипатынан ерекшеленіп, өзгешеленіп, ол әйел болып, қатын болып аталмайды. Қатын деген әйелден де жоғары тұрған ұғым. Ол еркектің көмекшісі, ол бір белгілі бір еркектің жәрдемшісі, белгілі бір еркектің тазартушысы, әкелік ұрық тегін соны көбейтуші, өрістетуші болып аталады. Сондықтан бұл қатындыққа да олар жатпайды. Бәрін ол айтқанда ұрғашы деп аталған дұрыста, қазақта осындай ұғым бар, ұрғашы деген. Осындай енді біздің осы сөз ұғымдарын өзінің орнына пайдалану, әр нәрсенің өзінің қадір қасиетін білу, ол осылардың бәрі кезінде адам атамызға Алла тағала сөз атау сөздер үйретіп, енді осының қасиеттерін баянда дегенде адам атамыз соны баяндап берді. Яғни бұл тек қана періштелерден жоғарыдан адамдық қасиет. Адам деген ол барлық періштемен бұл қуаттарының жиынтығы, адам деген жан мен тән деген. Жан деген өзі енді бүкіл әлемді жүргізіп тұрғысы Алланың құдіретті қолынан болып табылатын. Қолынан негізі жанды біз өндіре алмаймыз, жанды біз өндіреміз, бірақ жарата алмаймыз. Біз жанды көбейтеміз, біз жанды немесе өлтіреміз. Мінекей осындайға біз жаратылғанбыз. Сондықтан жан тек қана Алланың өзінен ғана болады, Алланың жарлық бақ бастау қуатынан болады. Осындай жағдайда біз енді ата жолында жан тану ғылымы басталды, бірақ
бұл біздің халық бұған дайын болмады. Әзірше бұған дайын болмаған біздің білімді қауымыз, дінші қауымыз өздерінің ерекше бір несібе берген Алла Тағаланың кезіндегі уәдесі бойынша өздерінің тыныштық өмірге, осындай берекетке сыйынауға келген тағдырын меңгергендер керісінше олар сол бұрынғы бағзы замандағы ескі әдеттерге жалғанып соны қайталап қарсылық білдірді. Осыдан кейін мінекей қазіргі біздегі ата жолындағы көп ғылымдар баяндалып жатыр, жазылып жатыр. Әлі бірақ ғылымдар толық жазуға, оны халыққа түсіндіріп таратуға мүмкін емес. Себебі біздің алдыңғы қауымымыз, ақсақалдар, үлкендер елбасымыздан бастап бұл білімді мүлде алып жатқан жоқ, алудан бас тартты. Енді ол бас тартқаннан кейін олардың жасына келіп ақсақалдықтың пайғамбарлар жасқаннан кейінгі мына біздердің қатарларымыз әлі, біз шала көбісі әлі сол мына ел биліктің жалпы қоғамдағы түрлі саясатпенен негізделген қорқыныштарға байланып қалған. Осындай қорқыныштарға байланғаннан кейін қорқыныш қайықтан болады, қорқыныш шайтаннан болады. Яғни оны енді сол қорқынышқа енді білімменен бекітіп қойса, ол перілікке айналады. Яғни кез келген қорқыныш ол билікке, ағзаларға зиянды қуаттар болып бекейді, орналады. Әсіресе сол билікті енді сол биліктен тарайтын көп қуаттық жүйелерге, яғни періліктің білімнің жалғаны болады да білім болады деген біздің қандай да бір қасиетімізді, біздің қандай да бір осы қозғалыс әрекеттерімізді осыны қуаттандырып тұратын жүйе. Сонымен білімменен бекітіп тастайды теріс білімен, онан кейін ол шеңберден ол адам шыға алмайды. Біздің елбасымыздың өзі сол мына қала салған бүкіл мына әлемнің барлық осындай өнер білімін зерттеді, соны меңгерді, соларға ұқсауға тырысты. Енді ол барып та енді сол перілікпен жалғандықта ол бекіп қалды. Сөйтіп ол енді осы арқылы енді мен елдің мына рухани қаласында салған деген ой пайда болды. Осыдан кейін біздің әрқайсымыз өзінің рухани сарайымыз бар, арқандай болсын мың есік бар. Оның терінің мың рет тілеп қатаюменен, терінің қалыптасыменен, кітап болып жазумен байланысты. Осылардың бәрінің керінше бізді теріс саясат ұстанды. Қазіргі осы біздің жалаңбастық, жалаңаштық, гендерлік саясаттарымыздың бәрі айналып келгенде түп мақсаты кезіндегі ағыммен бастаған осы ата жолын құлату. Қазір білімділердің барлық жасап жатқан әрекеттері атыңды қазақшала деген ол өзі кезінде бәріміз де болған иландық, шынды ойладық. Атымызды өзгертсек, орталып тастасақ, біз орыстан кекті алған сияқтымыз, біз өзіміз мақтан дейсінде көтерген сияқты болды. Бірақ қалайдың қалауыменен бізге берген бір тағдырдың ерекшелігі ма, оны бізге әруақтар жасатпады, оны өзгерткізуге мүмкіндік бермеді. Қайта сол дұрыс болған екен. Сөйтіп бұл мына қорқыныш, яғни осындай өзінің белгілі бір ақпараттық жүйелерін адамға егу арқылы осыдан бастап біздегі мінекей жүрек көзі болады, жүректің құлағы болады, екеуін Алла Тағала мөрлейді. Мінекей біздің жүректің құлағы қашаннан да ол мөрленіп туыламыз, өйткені біз оны есту қабілетімізді ол өткен кемелденуге дейін ақылдың толуменен, оны тек ерекше бір осы Аллаға құлшылықпенен жақындаған Алланың сүйікті құлдары ғана меңгеру керек. Ал жүректің көзі ашу деген ол жүректің тазалығыменен, бастың тазалығыменен, бастағы маңдай көзінің ашуымен байланысты. Қазақта осы сор маңдай дейді, жазмыстан озмыс жоқ дейді. Осында осындай қазақтың өзінің сөздерінде оның бәрі тұр, маңдай көзі ашылу. Жалпы қазақ халқында маңдай көзі біздер 70-80% осы ашық болған халықпыз. Біздің маңдай көзіміз, сондықтан біз інжілдің бүкіл нағыз құндылықтары қазақта. Осындай жағдайда бізге ең төменнен ең бір жоғарғы сатысы мағрипаттық дәрежеде. Мағрипатпен байланысты бұл айналып келгенде маңдай көзінің ашылуы, жүректің құлағы ашылуы бұл біздің мына хақиқатпенен байланысты. Яғни хақиқат үкімдерін заман қарай соны оқылатын кезінде Мұхаммед пайғамбарымыз Құранды түсірген осы жүректің құлағымен есту қабілетімен, жер арқылы есту қабілетімен, аяқтың тазалығымен, ағарумен, жүрек бауырларының тазалықтарымен байланысты. Осындай жағдайда бізге де осын үкім түсіп қазақ халқында ақуы-сұңқар боп аталып көбісі ашылды. Бірақ мұнда үлкен қателіктер кетті. Кез келген көшеге алғашқы кездерде біздің бәрімізде де бір тозақтық, бір осындай бір
жындылық, шайтандық, сондай біз сондай қалыпта болдық ата жолында. Біз дәреттің өзінде сол келіп, ата жолына келіп, зираттау үшін ғана үйрендік мінекей. Оны намаз оқуын үшін зираттаған кезде міндетті түрде дәрет алу керек деп сөйте-сөйте әйтеуір әйтеуір ескірді, ойымыз тазарды, соны дәреттің толық ұстап жүру керек екен. Онан кейін аруақтардың осы Құдайдың қалауымен, аруақтың ескертуімен біздерге намаз оқу керек екен, анау осында осындай неменен жетелендік. Айналып келгенде оны бірақ бәрібірдей ұстана алған жоқ. Келгендерді қолын сол шашып пайдаланды. Яғни әрбір қарап отырсаң кейінде қазір осы қасиетті көріп кел дегендердің бәрінде бір белгілі бір керіліп сондай қарсылықтар бар. Ол қарсылықтарды оңай анықтауға болады. Әр кім өзінің ата жолына жалпы мейлі дінге келер кезде қандай қылығы бар еді, мінекей қандай нәрседен қорқар еді, немесе ата жолына осы аққу сұңқарлар жүрек ашылар кезде қандай себеппенен ашылды. Мінекей осы себептің өзінің артында біздің осы күнәміз, қарсылығымыз, сол шазақтан болашақ шауып жатын мен көлеңкелеріміз сол себептің артында тұр. Яғни ол себеп, мысалы мен өз басым келген себебім осы бір тылсымның бір құпиясы бар, бір Құдайдың бір кереметі бар деп оны мен бүкіл мына магиялардан іздедім. Қара магия, қызыл магия, ақ магия, мынау жазылған еңбектерді Тибет діндерінде шөп осындай нәрселерді зерттеп жүріп әйтеуір бір құдіреттің бәрін іздеп жүріп ата жолына келдім. Бірақ оны мен оны олай өзім келдім деп ойлаған жоқпын. Білген бір ағым Телжан деген осы шақырып сол ағыз аштырдым, осындай болды. Сол жерде біреу Германиядан әкелген машинасы мақтанды, біреу басқан мақтанды, мен енді қарап тұрмай бір сол жерде бір сөзбен шалып тұрамын, дұрыс еместігін айтып. Сондай сол кезде Исабек деген жігіт ағылға шағымданды, осы тоқпыр енді қалай тиямыз, тілі жаман, үнемі осындай бір нелерді айтып жүреді деген сияқты әңгіме айтқан кезде ағыл тұрып айтқан, мен біз сен де Исабек, сен де бәрің де осы адасып келдіңдер ата жолына. Тоқпырмен іздеп келген, сондықтан мен оған ештеңе айта алмаймын деп мен ол кезде түсінбей қалдым. Шынында керек мында кейін қазіргі уақытта қарап алсам, көп осы аққу сұңқарлардың сен немен келдің деп сұрасаң, қасиеттілері жалпы дінге немен келдім десең, белгілі бір өзінің себебі болады. Сол себептен қалған өзі осындай тағдырында ерекшелік басталады екен. Мысалы мен өзім сол іздеп, білімін зерттеп оқып келсем, мен соны әрі қарай ата жолында деп жалғастырдым. Яғни соның арқасында менің осы көп сынақтардан әйтеуір сүріндіккен шығармыз, бірақ құламай өтуге осы себеп болды. Ал енді қазіргі мен кереметтім деген ақыларым біреу баласы ауыр болып келді, яғни соған мәжбүр болып келді. Біреу ол өзі дүниеден осы таршылық көрді, оның жолында шекен дүние тапсам екен, жан жағым түгенден екен деп келді. Біреу жесір болып келді, біреу күйеуінен ажырасып кеткен, соған өш алу үшін келді. Мен соған жұртқа бір ақыл айтып мен өзімді көрсетсем екен деді. Біреулер бір сезімнің жетегінде осы керемет осындай болғысып келді. Осы сол кезіндегі келген нәрсе, біреулер сол мақтан үшін, халыққа көріну үшін не болды. Біреулер осы мен көріп келді, қасиетімен келсем, бір емші болсам екен деп келді. Сол себептерге қазір байланып тұрып, сол себебіне қайта сүрініп жатырмын екен. Етегіне сүрінгендей болып, қандай өздерін меңгергісі келгенмен де сол анбасталып тұрған нәрсені жоя алмай сол соған келіп сүрініп жатырмын екен. Осындай жағдайда қазір көп жағдайда біз мінекей дайындаған шәкірттеріміздің бәрі жоғалып кетіп жатыр, тоқтап қалып жатыр. Себебі қазіргі мезгіл енді нақты кімнің Құдайға жақын екенін, кімнің құдайшыл екенін тексеріп жатыр. Яғни біздерге сол жақтан бұрынғы өмірден күнәлеріміз қайта оралып келіп шабуыл жасап жатыр. Сол шабуылға біз төлеп бере алмай сол бұрынғы өткен, немесе өзіміздің бұрынғы өткен жастық кезіміздегі, бала кезіміздегі жасаған жаман әдет қылықтарымыз сол өзімізге қайта шабуыл жасап, абай атамызға 3-4 жылғы әдетің өмір бойы жендетін деп, бұл сол жендеттің қақпанына түсіп қалып қаншама нәрсені қайтадан бұзып алып жатырмыз. Бұның бәрі айналып келгенде біздің қазір бұрын ауылдың кезінде алдымен
мына жүректің құлағын ашуға алла тағала рұқсат берсе, сонан қабар беріп қалты қоятын болса, қазір оның бәрі жабылды, кезінде ескіретіп батаға зар боласыңдар. Ол батаның бәрі тоқтады, аяқтарың бәрі қазір ластанды, былғанды. Сондықтан қазіргі жағдайда бұның несі енді бұрынғы бағзы замандағы сол кітаптың түсу ретіменен тәурат, забур, інжіл, құран осылай қылып меңгеруге біз тірелдік келді. Мінекей міне қайтадан біз, егер де тәурат білім ол әлемдік жаратылыс білімдерін білмейтін болсақ, өзіміздің зәуіріміздің мына жан жануар жәдік, мына жын дегеніне, шайтан дегеніне онан хабар білмейтін болсақ, сол сияқты мінекей інжілдің кезіндегі көріп білдік неше түрлі құдайлық дарындықтар, құдайшылдық осындай қасиеттердің ерекшелігін біліп соған жаланылмасақ, яғни басымыз таза, маңдай көзіміз ашылмайтын болса, онда енді құрандың мына тылсымдағы кітабы, лахмуза кітабы, яғни әр адамның тағдырына беретін ерекшеліктері құран ініне жетіне жалғаны деген болмайды. Мінекей осындай жағдай біз енді қазақ елінде қазір осы жағдай жүріп жатыр. Оның енді мен өзіміздің тәжірибемізден қарап отырсам, көп қателіктер жібердік. Соң біздерді осылай алла тағала бізді жетелеген екен. Алла тағаланың біздің бір сол енді қалауында тұрып осы ата жолының білімін сақтауға, ата жолының осындай тәжірибесін әрі қарай жалғастыруға бізге мүмкіндік беріп тұр. Енді қазір сол ата жолында көп болса, ата жолы болсын, жалпы мейлі мазхабшы болсын, тарихатшы болсын, да бізде құдайшылдық, яғни барлық нәрсе құдайсыз қораш сынбайды деген ұғымды біз жоғалтып алғанбыз. Ата жолында ол қалай болды? Ол қандай нәрсені болсын, мына әруақтар өзі қорғап тұрады, әруақтар соны жеткізіп тұрады, әруақтар бізді құтқарады, әруақтар бізге осындай жолымызды ашады деген ұғым пайда болды да, құдай туралы бізде ұғымды жоғалтып алдық. Яғни әруақ қандай, мінекей әулиенің әруағы болсын, мейлі пайғамбар Мұхаммед пайғамбарымыздың әруағы болсын, құдайсыз ешқандай әрекет жасай алмайды. Ал енді жасайды ол, құдайдың белгілі бір уақытқа, мерзімдерге түскен нұрын өздерінің бір ұйымменен, өздерінің бір шешімдеріменен кімге артық, кімге кем беру туралы шешеді. Алла тағала оны осындай қауым құр деп беріп қойған, яғни жер бетінің халифасы. Ал ол нұр таусылған кезде әруақтар ол нұрды ешқайдан өндіре алмайды. Ешқайдан алмайды, ол тек қана құдайдан келеді. Барлық жердегі қарсылықтар, қара қуаттар, осылар жану арқылы адамдардың осы еңбегі арқылы, адамдардың білімі, адамдардың әрекеті, адамдардың құрышылығы арқылы қайттан Алла тағалаға барып қосылады. Алла тағаладан барып жаңадан ол консол Алланың үніне, Алланың жалғанып бізге қайттан ол нұр болып келеді. Яғни мәңгілік өмір қуаттардың алмасу жүйесі деген осы. Егер де біз сол нұрдың негіздерін, қуаттарын біз өзімізден өндіріп, бір бірімізге қуат қосып, әлемге қуатқа салмасақ, Алла тағала ол нұрдың бәрін тоқтатады да қиямет деген басталады. Мінекей қазіргі біздің қазақ елінде болсын, әлемде болып жатқан жағдайлар осы. Адамзат бір біріне қуат қосу тоқтатқан, әлемге мүлде қуат өндіріп жатқан жоқ, яғни қосып жатқан жоқ. Сондықтан бұл қуаттың жүйе тоқтап тұр да бізде қазір дағдарыс басталды. Мінекей мейлі экономикалық болсын, мейлі басқа жағын, осы дағдарыстың бәрі түп негізі қуаттың жүйеден басталады, ол жарықтан басталады, ол алла тағаланың нұрынан басталады. Осындай жағдайда қазір біздің ата жолындағы да осы біз міне құдайшылықты ұмытып алдық та, біз бәрі арақтан дейді, сол түскен нұр таусықты, ал енді кімге кім әруақ алып береді? Ал ешкімге алып бере алмайды. Мінекей сондықтан ал енді құдайдан ол енді әруақ алып беру үшін біз енді сол құдайдың түсірген парыздарын, құдайдың бізге ескерткен қарыздарын, құдайдың бізге ескерткен барлық сөзін біз соны өз дәрежесінде меңгеруіміз керек, соған талаптануымыз керек, соған бейімделуіміз керек. Сонда ғана біз енді біздің артымызда тұрған мейлі пайғамбардан болсын, мейлі басқа көл шапағатшылар осы алла тағаладан сұрайды бізге несібені. Сол арқылы бізге осы өзімізге керекті қуатты аламыз, дамимыз, алға қарай жылжимыз. Енді осындай жағдай, мысалы мен енді көп қасиетті әйелдердің көбісі, мысалы менің осы бәйбішеме ұқсап, мен енді қарап жүріп қазір
келіп жатыр бір разақтың сол ұқсастық неде тұр. Мен мысалы өзім бәйбішемді келген кезде ата жолға 2 жыл бұрын келдім. Сол орамал тартуға да мәжбүрледім, електі жабуға да мәжбүрледім. Сол сияқты онымен бірге біздің шәкірттеріміздің бәрі сол мәжбүрлену арқылы осындай бір қасиетті меңгерді. Яғни оның бәрі айқай болды, оның бәрі кезінде осындай бір қатаң талап болды, сөйтіп келді де енді жақсы дәреже жеткен кезде сол шәкірттерім енді менің өзіме қарсы шықты. Ол неден пайда болды? Себебі сол енді мен алға жылжуды айттым, олар айтады, жоқ, осы бізге жетеді дейді. Біз осыны біз ұстап тұрмыз керек дейді. Міне осындай қарама-қайшылық пайда болды. Ал енді алға жылжуға енді айналып келгенде Әбілес баяғы өзінің сол алға біреудің айтқан зорлықпен ғана жылжитын сол көлеңкесін мінезін қайтадан, яғни кесірлікті қайтадан жалап қойды. Кесірлікті қайтадан жалғанып кеткеннен кейін ол жалғаны үшін әрине ол қателік кіреді, тамақтан кетеді, киімнен кетеді, немесе сөзден кетеді, тілден кетеді, әйтеуір қателік жібереді да адам осы өрісін бұлғалады да сол жалғанып кетеді. Мінекей терінің тазалығын ұстай алмаймыз, мінекей уақытылы біздің енді тағы бір жалқаулық, намазға бой өрісін тазарып тұратын намазға жалқаулық тартамыз, уақытын орындамаймыз. Сол осындай жағдаймен әйелдерге әсіресе мұндай мына жас әйелдерде көп кездеседі. Себебі олар амалсыздан етек кіріп мына өзінің қайыздар келген кезде ол бой өрісін тазарып тоқтатады. Сол тоқтатқан кезде осындай шабуылдау ол міндетті түрде болады. Сондықтан еркектің міндетті әйелге керегі ол заңдылық, яғни ешқандай әйел еркектің қарамағында сол қасиетін жоғары дәрісін бүйтіп өйткені өзінің бұрынғы көлеңке жендеті өзіне шабуылсайды. Дәл осындай жағдай енді бір тағы бір еркекке өзінің шәкірт болды. Сол шабуыл келген кезде білгіш болып келді. Ананы айтсам оны да білемін, мынаны айтсам мынаны да білемін, ол анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес деп кейіннен оны әкесі айтқан, осы бала әкесіне қызмет істесең, осы бала адам болса мен мұрнымды кесіп берейін деп. Бірақ ондай болған жоқ. Қызы ол бала сол жігітті тәрбиеленді, керемет жақсы қасиеттерді меңгерді. Ең сол енді белгілі кезең болады, ол өтпелі кезең. Адамда онда 2 көпір салынады тылсымға. Сол көпірден өтер кезде сол кезде тағы да сыналды, баяғы өзінің жендеті қылы қайтып келді, яғни білгіштік ана білемін деген. Ол қасиетпен қосылды да енді мен атам айтып тұр, анау айтып тұр деп соған жалғанып кетті да тағы маған қарсы шықты, сенікі дұрыс емес деген. Мінекей бұрынғы несін сонымен екеуміз ажырасуға тұра келді. Бұл енді қанған бір ғана мысал. Сол сияқты тағы бір осындай бақсылықты меңгерген сөйтіп жол алда бір жетеленіп жүрген бір еркек болып еді. Ол да кезінде мынау әруаққа қарсы шығып анау болмайды, мынау болмайды деген қырсықтықпен соны желкелеп, соны мәжбүрлеп, соны меңгерілген сол ата жолына келген. бірақ кейіннен сол мінезі өзіне қайтадан шабуыл жасады да ол да сол баяғы таз қалпына барды. Бірақ оның ерекшелігі, яғни қасиетпенен осындай қалыпқа көніп қалды, тірек қалды. Енді оның ішіне, енді ол қасиеттің ішіне Әбілес өзінің керекті деректерін кімге қарсылық жасау керек, кімге бұны соны тағып сол арқылы енді өзінің ұрпағына айналдыра алады. Мінекей қазіргі біздің елбасымыздан бастап бұл қасірет мінекей осындай барлығымызда да бар. Мінекей сондықтан қазір біз қанша бір бірімізбенен жақсылықтан тұрғында алға жылжуда біз қалай да оған бір бірімізге кедергі қоюға тырысамыз. Мейлі ол ата жолы болсын, ол мынау мейлі білім болсын, мейлі мына дін масқа болсын, қалай да біз соны кедергі қоюға тырысамыз. Себебі біздегі анау тұрған қарсылықтар бар, сол жүйеден қалай да шығармау керек. Ол шеңбер, тоғыз шеңбер болады. Ең жоғарғы тоғызыншы шеңбер ол қазір мынау біздің ілімді меңгерген тарихатшы болып отқан осындай дінді жоғарыдың, адамдықтың жоғарысын олар енді құстық ілімімен байланысты осы ең жоғары шеңбер солар болады. Онан әрі қарай енді асырмауға тырысады. Онан ар жағы не болды? Онан ар жағы мінекей қазір осы біздің құран арқылы жалғанып халыққа бата жеткізу, яғни уахи кәдімгі бата болып оқылу. Бұл ең жоғары зәрзет деп кезінде осы басталып та кім болса сол уахиді мына батаны шығарды, арасына ойына ойын қосты, сөйтті қазіргілердің бәрі енді олар өздері жеңілменен осындай қасиетпен келгеннен ең оңай осындай нәрсе пайда болғаннан кейін енді қазір сол жеңілдік деген сол өзінің қылығына бекіп қалған, яғни жендет болып
9 жыл сынақтан өтті, 9 жыл сол жендетті өсірді өзін көлеңкесі. Ең сол көлеңкесі жібермей, қанша бір шамал қиындатса болды, сол жегіліне қарай тұрып кетті. Сонан әңгіме туады. Не тоқ бергеннен басқа адам осы Құранға жалғанмайды. Жалғансың, жалғансың. Оған ешкім, Құдай ғана оның бәрін тоқ берген жалғанмайды. Өзі мен ешқандай оған әлбетімді жоқ. Мен келген адамдардың өзіне солай ескертемін. Егер де сенің атында тұрған атауы, әруағың сол риза болмаса, ондай болса Құдай оған қуат бермейді. Сондықтан атауыған риза болсын, сендер алдымен неден бастау керек? Бірінші мінекей тазалықтан бастау керек. Бірінші мінекей мынау аяқты, мынау киім дұрыс болсын, намаздары дәрет болып жүретін болсын, бас киімді тастануы, түнде жатқанның өзінің осындай талаптарынамыз. Кейде осы талаптар бостықпенен біз енді мына қамшы деген жалпы қамшымен Алла тағаланың үлкен нығметі, ол кәдімгідей бір жоғары дәрежеге жетті. Ол қамшы арқылы біздің жаңағы еріп жүрген жендеттерімізді ажыратамыз. Қамшы арқылы, яғни саған ене алмай тұрған, кейін бір қайғы қасірет болып енуі мүмкін, ауру болып енетін қуаттар мысалы қамшы беруші адам арқылы тазарып саған енеді мінекей. Осындай жағдайларды қазір қазақ халқына беріп қойған, бұл әлемдік тұрғыда үлкен бір адамның ақылы жетпейтін, әлем алдында мақтанатын қазаққа берген бұл осындай дәреже, қазаққа берген осы нығмет. Бірақ осы нығметке ең басты қарсы болып жатқан кімдер ол? Бірінші осы мына біздің діншілеріміз, ел билеушілеріміз, білімді қауымымыз, осы ата жолының өзінде тұрған ақбосын хандарымыз. Осындай жағдайда енді қазір біздің әртүрлі бір амалдарымызға қандай жағдайдан болсын өзінен өзі қарсылық түсіп жатыр. Сол қарсылық қайдан шығып осы маңымызда жүргендерден түсіп жатыр. Біз енді оны қазір оны әрқайсысын бөлек-бөлек ерекшелеп айтып отыруға да болмайды. Әркім өзінің осына қарап өзін түзеген дұрыс. Ол қарсылық енді тағы мынандай жағдай қазір ата жолының біздің кезінде осы бірлік бұзылды. Өйткені осы ауылдың қасында жүрген алдыңғы осы ашылған болып саналған, аққу болған, сонған, сарбаздар, мынау ер азаматтар бар, осылардың бәрі бас-басына өздерін билеп айтып кетті. Яғни тек қана солардың айтуымен жүрмесе, қалғандары дұрыс емес деген ұғым пайда болды. Кейінгі келгендердің бәрі шеттетілді. Әрқайсысы өз бас-басына өзіне ізденіп кетті. Ештеңе ондай ортақ бізде білім болған жоқ деді. Ал бізде болған білімді, бізде тәжірибені үйренуге көре алмастық пайда болды. Неге деген мінекей? Ол көре алмастық осы әлі кезге дейін жалғасып келе жатыр. Соның себебінен қазіргі қаншама әулие әмбиелердің қаншама осындай әлі өмір осы өзін көрсетіп өзін Алла тағала жалғанатын әлі бас көтерілмеген жағалы бабаларымыз бәрі бастар көтерілмей жатыр. Себебі бізде ортақ белгі алу, ортақ деген жүйе жоқ. Бұрын ғағылдың кезіндегі пәлен жерге пәлен жерге зираттайсың деген сол қалдың қалды, бірақ солардың өзін бастары ластанып қалып олардан ешқандай да нығмет алып жатқан жоқ. Себебі апарушы жетектеушінің өзіне тазалық болмағаннан кейін, Құран оқушыда тақуа тазалық болмағаннан кейін, ол Құран дұрыс оқылмағаннан кейін, жалғанбағаннан кейін ол жерде нұр алу мүмкін емес. Сондықтан бұны ескертетін жалпы көпшіліктің ішінен қазір осындай тақуалықты ізденіп барлық жағынан дұрысталып шариғаты дұрыс сөзін дұрыстап осы ізденіп отқандар көп. Бұлар енді болашақ, енді қазақ халқының осы аққу сұңқарлары, болашақ көріпкелдері, болашақ осы біздің ісімізді жалғастыруға тұратындар сапқа. Сондықтан олардың қазір өзінен өзі маңдай өзін аштыруға мүмкіндігі бар. Оған ешқандай да бір кедергі жоқ. Ол қазір біз айтылып жатырмыз. Бірінші мінекей тазалық, тамақтың тазалығы және үй отбасындағы сол сенің ұстаған қағида мен ол әрине ол біреуге әйелі қарсы, біреуге баласы қарсы, келіні қарсы біздің басымыздан өткен, бірақ соған ерінбей жалықпай соны күресе білу керек. Қалай да өзіңнің отырған тұрған жерің тамақ ішетін соны таза ұстауға тырысу керек. Сонда ғана сенің талаптанғаныңды, сенің жеңіліп жатқаныңды, сенің осындай бір жапа көргеніңе қарап Алла тағала сонда сені жәрдем береді. Ал біз енді жапасыз өзінен өзі мен Алла Құдайдан сұрасам мен бола алады деген ол ақымақтық. Біз қандай да бір қиындықтан соның өзінің ауырлығын сезініп бір жапасын көріңіз. Ол ағайын туғандан болады, ол жақыннан болады, ол тұрған мінекей өзіміздің ел билігімізден болады, жан жағымыздан болады. Мінекей сол жападан өтуіміз керек мінекей. Сондықтан жапа көрмей кім бір жақсылыққа жетемін деп ойлауымыз. Ол жапа деген қалай ол
бір керемдік қатты бір емес, одан қалайда адамның ақыл ойына салмақ түсіретін, жүрегіңді ауыртатын, сосында қиналтатын, я болмаса тұрмыстағы бір өзіңнің жеке басыңа барсаң қиындықтар ол. Ол егер де оны шегініп кетсең, әрине оңай жағына кетіп қалуың оңай, а бірақ сен алға басқан сайын ол қысымда саған үнемі бір ауыр жүк болып қиындық қойып жүреді. Мінекей осындай жағдаймен ғана біз енді онан кейінгі қазір сұрақтар қойылып жатыр. Мына азанның кілтін деген дейді, мына мен енді жазған әрбір орда, әрбір осы намаз оқылатын жер кезінде бұл Мұхаммед пайғамбарымыздан қалған сахабалар келіп Мұхаммед пайғамбарымызға айтады екен, сіз менің намаз оқитын орнымызды үйдіңді белгілеп бересіз бе? Сол пайғамбарым сол өзі барып азан шақырып сол жерді мына жерден намаз оқимын деп белгілеппін. Яғни ол жермен жалғану, жер чакрасымен төртінші жердің өрісіменен жалғану. Неге осындай қазір әрбір ортада болу керек? Әрбір өзің біз намаз оқиын жерлерімізде ол жалғану керек. Яғни ол азанның кілтін маған берсе енді қалғанына бермейді деген емес, сол азанның кілтін алуға әрбір ер азамат сол талпыну керек. Яғни сенің оқыған намазың арқылы хикметтер көріне бастайды. Кейін енді сенің Мұхаммед пайғамбарыңмен кездеспеген менде мүмкін мына батал дейтін шығар, мүмкін осындай құрбандықпенен мына ата жолында осы қазір қор ашып қойды, құрбандықпен сол азанға жалғайды, кілтін береді. Азанға кілтін бергеннен кейін ол бес уақыт намаз түгелі болу керек, ол тақуалы дұрыс болу керек. Сол еркектер арқылы жерге жаланады. Сол еркектердің ғана енді оқыған құрандары, оқыған қатым құрандары өз орнына деңгейіне тез жететін болады. Қазіргі жағдайда біз мінекей мына қатым құранның өзі тәубелестің осындай азығынасып біздің мына дін масхабшыларымыз бар, тарихатшыларымыз бар, мейлі кім болсын діннің олардың бәрі жаман емес, құдай ізін, бірақ олар сол мына азанның кілтіне жалғанбаған. Себебі жеті ата аруағымен жалғану керек еді. Ол аруақпен жалғану үшін әрине ата жолының мына құрбандықпен осы қағидаларынан өту керек еді. Енді қандай жағдайда болсын ол менің ойдан шығарған нәрсе емес. Ата жолының жазбасы бар, рух деген не, жан деген не, аруақ деген не, ол періште деген, осылардың бәрі меңгермесең сен намазға азан кілтіне жалғанбайсың. Азанның кілтінің өзі белгілі құран аяттарымен беріледі. Құранның аятынан сондай бір адамға әр адам өзіне бір екі кілт беріледі. Осы құранмен байланысты ол мынау екі кілт неме, негізі Бақара сүресінің соңғы екі аятымен байланысты 15-16 сандық. Әркім енді біреуі 17 болар, біреуі 19 болар, оның ерекшелігіне қарай осындай кілт беріледі. Бірақ осының бәрі сол азанмен мен жалғанмен байланысты. Сонан кейін ол адамда енді зікірмен не ашылу керек, яғни қосымша ол ер азаматта қосымша іштен қобыздың үні қосылады, сырнайдың үні қосылады, домбыраның сияқты бір белгілі құран оқыған кезде үндер қосылады. Осы үн арқылы біз сол азанның кілті арқылы көк пен жерді жалғайтын боламыз. Яғни көк пен жерді жалғайтын еркектер арқылы кез келген біздің әйелдеріміз рухани жалғанып тұрады. Кез келген әйелдеріміз сол еркектердің қармағында болса, мінекей құран не жалған деген осы. Ал енді тоқ көргенсіз жалған деген сұраң жауабы осындайдыр. Осындай еркекті тәрбиелеуге көмектесіңдер, бәрі орталарыңды шақырыңдар да мына ата жолын жалғас ол ортақ. Онда ешқандай бір менікі ғана деген нәрсе жоқ. Бұл осы құдайдың сөзі түсірген, әруақтардың оқығаны, ол ата жолын жазып бәрімізге ортақ. Сайт ашық тұрып соны меңгеру керек, соның білімін білу керек. Енді мына қазіргі уақытша ғана мінекей қазір мына қатым құранды мен енді бүкіл жанұя бойынша шығарып жүрмін. Оның бәрі уақытша, қазір ол бірте бірте әрбір ауылда, әрбір қалада, әрбір елді мекендерде біз құранның құдіретін ашуымыз керек халыққа, құранның қасиетін көрсетуіміз керек. Мәселе сонда, оны масхабшылар көрсете алмады, жаттап алып қалды қарилар шығарғанмен, неше түрлі пықылы деген докторлар шығарғанмен құранның қасиеті, емшіби рахметі халыққа көрінген жоқ. Ол қазір мына ата жолында тұр. Сол сияқты тарихатшылар мына әртүрлі тарихат топтарын қорғанмен де олар қазір маңдай көзді ашып құранның қасиет, рахмет, шипасын халыққа көрсету оларда жоқ. Мінекей әлі көрінбейді, мүмкін табар, мүмкін, бірақ қазіргі нақты кілті де оның амалы да хикметі қазір біздерде тұр. Мінекей осы ата жолында ол біздерден, сізбенен біздерде тұр. Мінекей осыны ұғып алыңыздар. Сонда біз осындай тазарық арқылы енді осындай тазарық арқылы тақуарқ арқылы енді мынандай сауалдар болып жатыр. Ел билік неге бізге осындай үкім шығарса біз бәріміз
осы керемет меңгеріп бітереді. Ел билік біздің ата дәстүрін қоштап, жаулық тартуға көшеде қандай мекемеге тиім салмаса, біз жақсы болып кетеді деген нәрсе осында. Бірақ та қазіргі халықтың 90% барлығы арам менен былғанып жатыр. Оны өздерің Құдай қаласа деген бар. Яғни бір сұрауылдар тоғы атыр. Сал араб елінде болып жатқан сол Құдайдың қалауынан ба дейді. Мысалы қазір осы қазақ елінде болып жатқан қаншама жамандықтар бар, осы Құдайдың қалауы ба дейді да. Мінекей бұл жерде біздің Құдайдың қалауы деген екі түрлі бар. Мінекей ол Құранда ашық ескерткен, алла тозақтар үшін де жындар мен адамдар жаратты, жәннат үшін де осы адамдарды жаратты деген. Яғни Құдайдың қалауы деген алла тағала өзінің ғайбат қорасының қарсылықтары жамандықты жаратты да, бірақ оны сол жамандыққа түсіруге оны әбілісті тағайындады. Яғни сен әбілісті тыңдайтын болсаң, жамандыққа түсесің, ал жақсылыққа енді жетілу үшін оған өзің елшілерін, пайғамбарларын, оған еруш әулиенбилерді, бүкіл соларды түсірді, Құран көрсетті, жолын көрсетті. Мінекей жақсылық жасасаң да, жамандық жасасаң да, ол Құдай жаратып қойған. Құдай сені тікелей, сені жақсы да қылмайды, сені жаман да қылмайды, тікелей. Өйткені ол енді оған тағы қарсылық білдіретін болса, онда Құранда ашық айтылған. Алла әркім өзінің қауымын өзгертпейінше, Алла оны өзгертуші емес деген. Тағы да мынандай айтылған: Алла бір тұтас тілектерді қабылдаушы деген. Яғни біз қазақ халқы егерде жақсы болу үшін белгілі бір 10%-ымыз сол дәрежеге жетіп, біз осы мына жапа көріп, тақуалықтан өтіп, сөйтіп барып, біз Алладан осы тілейтін болсақ бәріміз, біздің 10% сол тілегімізді қазақ халықтан қабыл етеді, ел билікке де сол аянменен ескертеді. Жүрмесе онда азап береді, я болмаса ана Құдайдың өзі біледі, ажал жібереді. Мінекей ол мысалы елбасын өзгерту деген ешқандай Құдайға түкке де тұрмайды. Бүгін бар, ертең жоқ. Мінекей бірақ қазір осындай аласапыран болып кетпеу керек. Қазақ халқының қан бір бірімен тақаласып қырысып кетпеу керек. Сондықтан қазір қазақ халқының өзінің негізгі қалауы арамдық. Мінекей қарақ қарам дүние, дүниемен бай болу, дүниемен осы бір бірінен артық болу. Осы қарасаң енді қызың көтін көшіп, көтін ашып көшеде жүр, шашын жайып отыр, қатыны тырнағын бояп, я неше түрлі нәрсемен тамақ беріп отыр. Ол өзі тақуа, өздерінше намаз оқып, я болмаса бұның бәрі жамандықтың бәрі дейді. Енді неден дейді? Осы мына бізге келіп жатқан осы елбилер ішіп жеп қойды, ана өйтіп қойды, мен осы кедейлігім бәрі өзім үйімнен етімнен бастады. Сен әуелі өзіңнің отбасыңды түзетпей, сен қонақ елдің ісін араласу, яғни біреуді жамандап осының бәрі өз басына сұралған жамандыққа жатады. Осындай жағдайда тағы да қазіргі мінекей осы маңдай көзді ашудың біз тәлім тәрбиелерін үйретіп жатырмыз. Бұған ешқандай ешкімнің қарсы жоқ. Құдайға жақындау арқылы, құдайшыл болу арқылы, Құдай әркім өзінің атауы әруақты арасын маңдай көзін ашуға мінекей жол ашады. Оның кезінде, мың жылдың кезінде оны елшілер төбесіне, адамның төбесіне шашын алдырып, төбесіне қолын қойып арқылашқан. Кейіннен барып оны исламда ол қажылыққа, қажылық деген өзі жүрек көзін ашу еді. Қазір қажылық деген әшейін мына саяхат, сапарға айналып кетті. Сондықтан біздің мінекей қажылығымыз да әуелі осы үйімізден, отанның басынан басталу керек. Сол үшін біз әуелден бірін аралау арқылы, өзіміздің тазарып осы ата жолын беріп жатқан тәлім тәрбиені меңгеру арқылы, әрқайсымыздың өзіміздің болашақтан хабар алып, аян уақия алып, өзіміз тағдырымызды қайтадан жазып, ұрпақтарымыздың тегін түзеуге біздің мүмкіндік бар әлі де. Оған ешкімді тыйып қоймаған. Енді тектілік туралы да қазір сауалдар болып жатыр. Жалпы біздің қазақ халқында номадтық текке жалғанғандар өзі негізі қылым дәні болған 10-10 адам болу керек. Бірақ оның кім екені әлі белгісіз әлі ол. Сол номадтық текке жалғанып деп маған хабар келді. Оның енді бірақ мен оны номадтық текті ол меңгеріп кеттім, соған дәрежесін жеттім деп оны айта алмаймын. Өйткені ол алда талай сынақтар бар, алда талай әлі бұндар. Ең сол номадтық текті сақтау үшін оның міндетті түрде сынағы болады. Оның міндетінде көзін қазақтың қазіргі кезіндегі мынау
сары қарын бәйбіше, бәйбіше тоқал салты, анадан төртеу, атадан алтау туған деп абай атамыздың айтқан осы міне номадтық тек мінекі. Сол номадтық текті меңгеру ол да үлкен қазір қазақ халқына сынақ болып жатыр. Ол әсіресе қазіргі мына біздің өзі әйелдердің қазір би болып кетті баспасын әйелдер, бәрі ақылшы, бәрі білімді. Сонан кейін оған көбінесінің тағдырында тұрған бұрынғы заманнан келген зиналары бар, қызғаныштықтың осындай, мына қызғаныш деген зинамен байланысты. Сондай тағында зиналары бар, өзінің ертіп алған жендеттері бар. Осындай қылығынан сай біз оған тіптен мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Бұған енді Бәйдібек атамыздың кезінде домалақ ананың өзі таңдап осы Бәйдібек атамызға артынан адам жіберіп қосылған сияқты, қазақ халқында осындай жағдайлар басталу керек. Қазіргі номадтық тек деген ол үлкен еркектердің елуді еңсеріп өзін тазартып тақуалығын меңгерген солардың ұрықтарында, солардың белдерінде пайда болады. Соны шәкәрімдатын атаның шауқатының көп қоймайды, оған жәсейілдің қаны болу керек. Мінекей осындай арқылы ғана қазіргі мінекей көп жағдайда қазір біздер жастарымыз басы үйлену қандай қанатан малдық қуатты көбейту тұрғысында, яғни біз малдық тұрады нәпсі тұрғысында ғана көбею үшін, жыныстық қатынасқа түсу үшін, бір біріне ләззат сыйлау үшін ғана осындай отбасын құрып жатыр. Ал енді жандық қуатты көбейту деген ол мына үлкендерге тән нәрсе. Ол сол жандық қуатты көбейту, жан көбейту деген ол мына әйелдердің жанына көбею үшін, қазір әйелдердің жаны көп тағдайда тоқтап тұрақтап қалған, яғни тамырлар терең жайылмаған, жандар жетілмеған, қанша ол мейлі жас бола берсін, мейлі ол керемет сұлу бола берсін, мейлі не болсын, оған енді ұрықтан таза қуат болмай жан көбеймейді. Сол жан көбейту үшін оған таза ұрықтан қуат ол қаяқтан болады? Өзінің жасы ер азаматтардың ол 40-қа толу керек, ақыл толу керек, елуді еңсеру керек. Сосын барып мына қазақта айтқан жас кезінде тасқа жазасың, орта жаста құмға жазасың, үлкен жаста суға жазасың дейді. Осы мына ұрық туралы айтқан жас кезіндегі мына жыныстық қатынас, осының барына әйелдің сүйегін бекіту, осындай сондай мына сүйекке жазылады. Онан кейінгі орта жаста мына етке жазылады. Егер де ұрық туралы болса, орта жаста толу семіру пайда болады. Ол екі жақында тақуалы тазалмаса, үлкен жаста жанды көбейту үшін не болады? Неге осындай қазақтың әрбір сөзінде тұр? Бұндай жағдайлар енді әзірде бұл ата жолында зерттеліп жатыр. Бұл жағдайлар қазір азы да болса халқымызда көрініс беріп жатыр. Бірақ оның өзінің мәнісіне номадтық нәсілге жалғану, номадтық нәсілдегі ұрпақты өмірге әкелу ол әлі тоқтап тұр, әлі ол жалғасы мүмкін табатын шығар. Ол номадтық нәсілді өмірге келтіріп оны тәрбиелеу үшін де сол осында отбасының жан жақтың дұрыстығы керек. Мінекей қазіргі ата жолының мақсаты қазақ халқын мынау тек қана бір осындай бір енді әруақтармен жалғанып, я болмаса тағдырыңды ғана өзің тазарту жолында жоғын емес. Бұл болашақ біздің ұрпақтарды, біздің талай замандарға, талай ғасырларға созылатын тектерді қайттан қалыптастыру. Осы текті қалыптастыру барысында қазір біздің тұрған кер жазба, мына кирилица дегеніміздің өзі кер жазбасы, осы кер жазбасы біздің 550 жылдары мынау Осман тайпасының түрікінен басталған. Ол қазір біздің мынау жазбалардың ішінде бар. Түбі оның мына отырар кітапханасынан мүмкін табылады, ол әлі осы ашылады. Бірақ қазір соны құрту үшін үнді қысқарту 33 таңбаменен қазір өздегі түрік әлеміне жалғанамыз деп жатқанның бәрі өтірік жалған нәрсе. Себебі сол түркі әлемінің құты қазы біз қазақтармыз. Қазақтар біз осының мирасқорымыз. Яғни біздің орыс деген біз енді орысты алып та біз енді бөтен бір басқа елдің орыс деген біздің қазақтың ұрпағынан тарайды. Орыстың қазір анасы мат россия дейді, ол Алматыда жатыр. Қазір Бауыржан Байбек Алматының бәріне барды да, бірақ сол түнде тұрған бүкіл әлемге болашақ танымал болатын зираттарды, әндері қатысқан осылардың бәрі басынан түсіп кетіп жатыр. Бұл біздің мінекей әкімдердің рухани жетімсіздігінен, рухани мәңгүттігінен, жүректерінің таңғалауынан. Дүниесін жақсы біледі, рухани тұрғыдағы өзінің көзінің алдында болатқан нәрселерге ешқандай қатысы жоқтай мінекей осындай саясат ұстанып отырмыз. Мінекей осындай жағдайда орыс халқы бізге жем болып келеді. Оның кезінде оның бәрі айтылған
Байғыт Алясқалының шежіресінде 70% бұның бәрі анықталған, бұл бар. Отырар қытан қолтылы дәлелденеді. Сондықтан біз мұна өзіміздің кәзір жағдайда мұндай тәжібе жүргізуге болады. Сол түркі халықтарының ішінен мейлі қайсысы болсын, мына латынменен өзіміздің қазақ ағайындарымыз бар Қытайдағы, сол латынмен жазатындардың ішіне сол бір кир жазасыменен тағы топ құрып не қылатын болса, екеуін салыстыратын болса, сол кир жазасын меңгерген балалар әлде қайда аналардан биік, дарынды болады, талантты болады, мінекей өнерге жақын болады. Бұл тұрған кир жазбаның қуаты, кир жазбаның қазіргі қырын қанша болса тазалық бар. Біздің ағайындарымызда моңғолдан келген болсын, Қытайдан болсын, Ираннан, бірақ олардың таңбалары латынмен басқа таңбадан болғаннан кейін қарасам көп біздің сөздік қорларды сөздер қысқа түсіне алмайды. Оны мен өзім тексеруден өткізіп әруақтың тылсымынан сөздерін көбісі ұға алмайды. Мына өзіміз қазақ жеріндегілер қарапайым кәдімгі осы білімділерді ұққан олардың ғұлама дегендері ұға алмайтын екен. Бұл неден пайда болды? Яғни латын таңбасының, жетімістің, басқа таңбасының мына біздің кер бабамызға қарағанда өзімізді қазақ рухани қуатын толық жалғай алмайтын дәлел бұл. Онан кейінгі қазіргі мына ібіліс ұрпақтары деп кезінде қорқыныш болды мынау. Оп епті алып тастау деген үлкен науқан болды. Қазір осының дәрежесінде біздің ұрпақтарымыздың нәсілдеріне шабуыл жасап жатыр. Яғни біз олардың қорғандарын алып тастадық. Менің мысалы ұрпақтарым егер менің атыммен тоқ бірімді атайтын болса, оларға ол есім болмайды, олар ол аталық болмайды, оларға қосымша жанама итерткен сияқты бір ат болады. Мінекей осындай жағдаймен қазір қазақ халқы мінекей надандыққа түсті. Бірақ бұны тоқтату да Құдайдың ғана қолынан келмесе, біз айтқанмен түсініп жатқан жоқ. Оның себебі мына ақын жазушыларымыз, жазушылар қоғамын осындай жаңағы қосаттылар басқарып отырғаннан кейін ақындарымыздың алдын ақсақалдарымыздың бәрі осындай атты тіркеп алып Құдайдың берген уақиына қарсы шығып жатқаннан кейін сонан кейін біз кімге өкпелейміз? Біз қазақ Құдай қалай бізге қараспады, кімге өкпелейміз? Мінекей бұны айтқанмен түсінбейді. Бұны жазғанменен сол өзін негізден ұққан, әсіресе мына әйелдерімізге бұл үлкен қасірет болып жатыр. Бұның бәрі енді қазір бастан балдардың, ұрпақтардың жүрек ауруына соқтырады, ұрпақтардың көз ауруына соқтырады, ұрпақтардың нәсілдік, яғни атты өзің әке атын мына біздерден осы кейінгі кеңес үкіметі осы Алла тағаланың сынағыменен қалыптасқан біздің оп еппенен пәленше ұлы деп жазылмайынша ол мына үштік жүйеге, яғни жалған байды төртінші нәсілден қуат алмайды. Мінекей осындай ерекшеліктер. Сондықтан бізде қалай да Құдайдың түсіргенін, мысалы енді қазір мына менің сөздерімді бұрмалап немесе осы сияқты жаңа сөздер пайда болу мүмкін, ондай жазулар тағы да көбейіп жатыр. Осындай жағдайда ақ пен қараны ажырату үшін не керек? Оның маңдай көзі ашық болу керек. Бір сонан кейін әруақтан белгі деген болады. Мінекей қазір әруақтан белгі алатындар өте аз. Мінекей ол белгінің өзінде тақуа болмағаннан кейін, оның киім өріс дұрыс болмағаннан кейін осыны пиелдер арқылы белгі алып адасып жатқандар көп. Мінекей сондай жағдайда мінекей қазір кезінде бір ғана мысалды айтып кетейін. Саурық батырдың біз осыдан 7-8 ба сол жылдар көлемінде, 8 жылдар көлемінде мен арнаға сұраттым, Саурық батырдың басын қайдан тапса екен деп. Сол кезде екі бейтінде жатыр деді. Ол кездерде бізде нақты осы ата жол жазбаларының үні менен жазылып жатқан кез, біздің аққуларымыз еректі алып жатқан кез, онда қате болмаған кез, ол әртүрлі хикметтен дәлденіп жатқан кез, сол дәлденіп сіз сауырқымасын екі бейтінің ішінен тауып алып оның басына ағаш шарбақ қойып қазір ол шіріп жатыр. Сонан кейін осы осыдан 2 жыл бұрын Саурық батырдың ұрпақтары бар Ленинградтан іздеп, Ленинградтан тізімін алып сол орыстар мына жерге жерленген деген белгіменен барып Сарқан жақтан барып бір бейітті қазып алып келіп жерлеп соған ат шаптырып ас беріп жерлет салыпты. Мен оны білмедім, жақында қарап жатсам енді ол жерде Саурық батыр жоқ. Саурық батыр атамыз кезінде бізге құран құрбан сол бата берген, батаға келген. Қазірде ескертіп жатыр,
менім ұрпақтарым қолыңа қаражат берде сына деген, сол сына түкетті, берілген аяндарды түсінбеді. Сөйтіп барып бір патшаның уәзірінің сүйегін құмдан топырақтан алып келіп ана жерге жерледі. Сол жерге Құран оқылып атыр, мен белгі берсем де оны түсінбейді деп мінекей осыны не батыр. Ал енді қазір біз енді өзіміздің тапқан сауырып батырдың басына сол белгіні сөз жерге қойып, ата жолының жерашыларын кіргізейік десек, біздің ата жолында отырған өзіміз аққусын қаларымыз қарсы, оның белгісін алынмайды, ол жерге бармайды, себебі көрәлмастықпенен, перлікпенен, сол ана бұрынғы отырған мақтан десінменен жалғанып алған. Яғни оған баратын болса, болды, тоқ берген абырой бер, атып кетуі деген сондай қызғаныш тағы да бар неке. Бұл тоқ берген жеке меншіктің өзі емес. Оны ескеріңіздер, оған қалай да болса ата бабаның сауырып батырын қолдауын алу керек. Қолдауын алу үшін мінекей әркім соны барып тексеру керек. Біз бір бірімізді тексеріп отырмыз деп, мен айтып отырмын сауырып батырдың басы осы жерде деп, сосын қазір соны орнын тағы деп отырмыз. Ал енді соны керемет сол көріпкелдер бар сауырып батырдың белгісі алсын, сол ортаға тастасын мінекей. Жоқ, бұл мынандай ата, я болмаса бұл дұрыс емес деп, Құран оқысын, аян көрсін, ізденсін. Бірақ олардың дәрежелерін мына кез келген тақуалық ұстанбаған, тек зияраттаған кезде киімін киіп жүретіндер болмайды. Міне қазір халық осылар алдап жатыр. Сырт көзге қарасаң әдемі сияқты, бірақ үйіне келсең тек орамалын шешіп тастайды, қалай ұстайды, арам тамақпен жүргендер осылар көріпкел болып, осылар аян алдым деп халықты алдап жатыр мінекей. Бұнымен де біз күресе білуіміз керек, бұны да халыққа түсіндіріп білуіміз керек. Осы кімнің дұрыс, кімнің бұрыс екенін, кіммен зираттау керек екенін қазір халыққа түсіндірмесек, қазір онан сайын біз енді қыстақ түсіп жатыр. Енді 8 айдың ішінде әркімнің осы қарсылықта түскендердің мына ел билік бәрінің жүректеріне жындар кіреді, қара суық болып қалтырау тоң басталады, әркім жан жаққа жүгіреді. Сол кезде қазір осы бізді үн түнсіз тығылып жатқандар, мен сені зираттатам, мен сенің жолындасам, мен сені тазартам, мен сені емдеймін деген сияқты мен тағы алдау басталады мінекей. Міне осыған дайындық керек. Бірақ бұған бізге біздің ел биліктен де, бізден бұл білімді қауымнан да, біздің мына дін масхамыз тарихатшылардан бұған көмек жоқ мінекей. Ол болады деп күтпей ақ қойыңыздар, себебі олардың бәрі сол алғашқы қадам басқан кезде қандай нәрсемен келді, сол нәрсенің жендеттердің ықпалынан шыға алмайды. Ол жендеттердің ықпалынан шығу үшін мінекей қазір біздің үйретіп жатқанымыз мінекей білім керек, мінекей ата жолының тылсымның сол тұтқан өмірден хабар керек. Сонда ғана көзіңіз ашылады, білім мен мына жаратылыспенен, көз дегеннің өзі жаратылыспен өмірден тұрады. Сол жаратылыспен өмірі толықсынбай адам көзі ашылмайды, ақтың қараңды анықтау. Сол көзді ашу үшін жаратылыспен өмірді білу керек. Сонан кейін барып бүкіл осы Құранның үніне жалғанудың амалдарынан өту керек. Оның өту үшін сенің әркімнің өзінің жеті ата баба аруағына жалғану жүйесі болады. Оған жалғану үшін міндетті түрде үнемі садақа беріп, үнемі Құран қатым оқытып, үнемі осындай құрбандықпен жетеленіп отыру керек. Сонда ғана мінекей берсең, осы өзің кедейліктен қорықпай осы қорқыныш жеңетін болсаң, онда Алла тағала саған жәрдем береді. Біз сондай қорқыныштарды жеңуіміз керек. Қазір осындай жағдайда көбісі шамалы Құран қатым оқытып, осындай шығартып бір жетістікке жеткендер бар, осы болады деп тоқтап қалып жатыр мінекей. Осы болды деп, ал қандай жағдайдың біз шығаратын мінекей адам осы садақасымен жомарттығы, тақуалығы, дұрыс сөйлей білуі керек деп мінекей осылардың бәрі айналып келіп бір қосылады, енді адамға осы күш қуат болып қосылады. Аман болайық ағайындар.